Елбасы жарлығымен 2012 жылдан бері 12 сәуір ғылым қызметкерлерінің күні ретінде аталып өтеді. Ондағы мақсат отандық ғалымдардың инновациялық жобаларын қолдау, оларды өндіріске енгізу. Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде атаулы күнге орай ғалымдар бас қосты. Қазір өңірдегі іргелі оқу ордасы Қорқыт ата атындағы Қызылорда университетінде 21 ғылым докторы, 165 ғылым кандидаты, 29 PhD доктор және 227 ғылым магистрі білім беру, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүзеге асыруда. Солардың бірі жас ғалым Нұрғали Ақылбеков. Бүгінде ол бактерияға және ауру тудырушы саңырауқұлақтарға қарсы химиялық қоспа әзірлеуде. Біздің зерттеулеріміз бойынша осы антибактериалды және саңырауқұлақтарға қарсы қосылыстар алдық. Сол қосылыстардың қазіргі таңда дәрілік препараттардан 8 есе жоғары биологиялық қасиеттер көрсеткен болатын. Яғни осы зерттеулердің нәтижесінде біз бір өнертабыстық патент және World of Science Scopes-тің базалық тізімдегі журналдарда мақалалар жарияладық. Бұл химиялық қосылыстар қазірде клиникалық зерттеулер үстінде. Қазір жергілікті ғалымдардың еңбегі қолданысқа еніп үлгерді. Айталық химия ғылымдарының кандидаты профессор Нұрбол Аппазов вирус пен бактерияларға қарсы әсері жоғары антисептик ойлап тапты. Дөңгелек үстелге қатысқан белгілі ғалымдар өңірде ғылымды дамытудың, оның ішінде ғылыми жобаларды іс жүзінде практикадан өткізу мен қолдану шаралары жайлы талқылады. Біздің университетте жалпы зертхана 2011 жылы физика-химиялық бейіндік зертханасы ашылған. Сол зертханада қазіргі уақытта 15 доктор PhD қорғап шықты. Республикалық ғылыми зерттеулерді қаржыландыру конкурстарына қатысып жобалар өтіп, сол жобаның аясында патенттер алып, 19 патент алынды жалпы университет бойынша. Жиында ғылым саласында табысты еңбек етіп жүрген бірқатар университет оқытушылары білім және ғылым министрінің және облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Қозыкөрпеш Асыраулы, Бөгенбай Басилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.